Қыздар, қынап тарылту, именно операция ретінде тіктіру кімге жақсы? Менің тәжірибемде көп әйелдер, көбінесе көп балалы, көп туған әйелдер жасайды. Егер де сізде бір екі бала и сізде онша қатты опущение там үш, екінші, үшінші, үшінші, төртінші стадия болмаса, сізге операция керек емес. Операция кімге жақсы? Тарылту: өте көп баласы бар, уже тумаймын, болды деген қыздар. Сонымен қатар уже опущение үшінші, төртінші степень, ол көбінесе уже выпадение деп саналады, и дәрігерлер өздері айтады уже, ну, уже керек деп. Вот сондай қыздарға жақсы. Әрине, жоқ, бәрібір операция біртүрлі, жасағым келіп тұрған жоқ десеңіз, әрине, бірінші тренировканы қарастырыңыз, жаттығу арқылы нәтиже көріңіз, сосын уже операция туралы, тіктіру туралы шешесіз.